Sen kaç kelin? Ya, Ustaz, assalomu alaykum. Aleykümselam. Amansiz be, jadingiz yaxshimi? Ustaz, mana Stroydan charchadim, Ustaz. Kurortga borib, Sarayg'ga borib, bir 10 kun demolib qaytib kerak bo'ldi mana. Maşallah. Qancha ketadi, bog'rim? 10 kunga bir примерно 100 ming tenge ketib qolgan chiqar. Maşallah. Sonday bir yer borda, mangilik. Bo'lgan ya'ni nega jeb ishingizga, jatатын yeringizga hech qanday bir aqa to'lamaysizlar. Sonday bir mangilik yer bor. Qanday yer bor? Ko'rikda, qayerda u? Ona Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytganda, kimde kim Alloh yo'lida man bana lillahi masjidan banalloha qasran fil jannah. Kim Alloh yo'lida meshit, medrese, ya'ni sadaqatul jariyah deb aytadi. Kim sonday bir amallarni istese, Alloh taolo olgan jannatdan qasr dayındab beradi deb aytadi. Кейде болып қалады да, мешіттің медресенің жаңа өтіп бара жатасың, видеоролик көріп қаласың. Қалтада ақша болмай қалады жаңа. 100 теңге, 200 теңге болып қалуы мүмкін. Не болады дейсің ғой, салғың келмейді, ұяласың. Енді қараңыз. Bir адам 100 теңге, 200 теңге, 1000 теңге салатын шығар. Егер де 1000 теңгеден 1000 адам салатын болса, ол білесіз ба, 1 миллион теңге болады. 1 миллион теңгеге 20 мың қыш алуды болады. 20 мың қышты 1, 2, 3, 4 бөлігін тұрғызуға болады. Енді ойлаңыз, сіздің берген 1000 теңгеңіз 3-4 бөлімін тұрғызуға себеп болып жатыр да. Еш болмаса қалтаңызда 100 мың теңге, яғни 100 теңге де жоқ та, Каспий Голд еш нәрсе жоқ та. Еш болмаса Аллах үшін осы видеороликті таратпаңыз Алланың жолында, солға сауап болады. Себебі Аллах тағала Құранда фастабиқул хайрат, жақсылыққа жарысыңыздар дейді, яғни Аллах тағала. Сол жақсы кімді Аллах жолында дүниесі бір адамның 1000 теңгеге жесе, 1000 теңге берсе, 100 теңге берсе, 100 теңгеге жете, 100 теңге берсе, одан да көбірек жететін, яғни мал дүниесі соған жететін болса, сол ақшаны берсе, иншалла сол қасырға ие болады иншалла. Ұстаз, түсіндім. Мен бірінші садақа салайын, мешіт құрылысына атсалысайын, кейін курортқа ақша жинай беремін. Жақсы, рахмет. Алла разы болсын, бауырым, машалла, Алла разы.